бүгін мынау үлкен сенбілік университет шеңберінде өткізіліп жатыр. Барлық факультеттер және университеттің құрылымдық бөлімшелері қатысып жатыр. 120 мына Қырымқарағай деген үлкен ағаштарды алып келіп, біздер осы ағаштарды егуіне, мынау университет қалашығының арғы одан ары көркеюіне атсалысып, жұмысқа қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Иә, қаламыздың, еліміздің көркейгеніне, көтерілгеніне әрқашан үлесімізді қосып отыруға дайынбыз. Сегодня мы уже третий раз участвуем в посадке деревьев на территории Казахского национального университета имени Аль-Фараби. Из порядка 120 крымских сосен Казахский национальный университет должен внести свой вклад в развитие инфраструктуры нашего города, в поддержание статуса одного из самых зеленых городов мира. Я думаю, это очень важное начинание, очень важная инициатива. Тем более, это послужит большим примером студентам, которые здесь участвуют, воспитает их любовь к тому окружению, которое есть, к своему городу, к своему университету, к своей стране. Аль-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің барша студент жастары бүгінгі шараға, бүгінгі басшылық, университет басшылығының бастамасына өте студент жастар атынан алғыс білдіреміз. Себебі көктемнің жайман шуағында қазылдың көркі бір жаңа кейіптеніп жатыр. Экологиялық маңызды мәселелердің бірі ол қаланы көгалдандыру мәселесі ғой. Президентіміз Тоқаевтың жаңа үкіметке берген тапсырмасы бар. 2021-2025 жыл аралығында жаңағы көгалдандыру үшін 5 миллион ағаш отырғызамыз деп. Міне сол үлкен бастаманы біздің университетіміздің ректоры Жансейіт Қансейітұлы бастап кетті. Ол кісі 22 март күні біз университет бойынша 100-дей шырша отырғызсақ, бүгін мында тағы да 150-дей шыршаны қазгудың алаңында отырғызып жатырмыз. Өткен аптада тағы да алмағашын отырғызғамыз биопарктің территориясында. Ағашпен көгалдандыру жұмысы өте белсенді жүріп жатыр. Біздің қазгу бір жасыл қала болады деп мен ойлаймын. Биология биотехнология факультетіне үлкен жоспарлар мен тапсырмалар бізге берді. Біз осы қазгудың территориясын, ландшафтын дизайн жасауға, соны қайтадан көркейтуге біздің ботаниктеріміз үлкен жұмыс жасап жатыр. Өте қуаныштымын, өйткені ол фотосинтез процесі. Егер жасыл ағаш болса, онда жүретін оттегінің мөлшері өте көп болады. Біздің қазгуге как бағы ретінде қаншама адамдар келіп осы жерде жаңағы демалады. Бұл халқымыз үшін де үлкен маңызды мәселе. Жалпы осы бүгінгі 22 наурыздан бері ұйымдастырылып жатқан үшінші іс шараға тағы да қатысып жатқаныма өте қатты қуаныштымын. Себебі университетіміздің көркейгені ол менің жан дүниемнің көркейгені деп білемін. Неліктен десеңіздер, осы өзіміздің айналамызда болып жатқан дүние ол біздің ішкі жан дүниеміз. Сондықтан осындай іс шара көптеп болып тұрса деп тілеймін. Және де әрқайсысына шын ниетпен, ізгі ниетпен қатысуға мен әрдайым дайынмын. Университетіміз көркейе берсін. Аль-Фараби жасай берсін. Біздің қалашықта осындай ізгілікті іс-шара орын алуда. Бұл әрине сауапты іс. Бұл тұспа-тұс Рамазан айына сай келіп тұр. Бұдан ізгілікті сауапты іс деп айтатын себебім, бұл келешек болашақ жастарға үлгі өнеге.